Биыл тасқыннан зардап шеккен Ақтөбе халқы әлі де биліктен көмек күтеді. Бұл жолы қаланың ортасымен өтетін Жіңішке өзенінің бойындағы саяжайда тұратын халық өзенді тазартып, іргесін бекітіп беруді сұрайды. Қар ерісе жағалауды күзетіп жүреміз деген қараша. Әкімдік жұмысты биыл бастамаса, келер жылы да судың астында қаламыз ба деп қорқады. Горло стоит это все, честно слово. Каждую весну мы боимся, каждую весну мы вот так сидим и боимся, что нас затопит. Бұл Жіңішке өзенінің бойында тұратын тұрғындардың жанайқайы. Көпшілік іргеде ағып жатқан өзенінің түбі 10 жылдан астам уақыттан бері тазартылмағанын айтады. Соның кесірінен қазір арна қамыс пен топыраққа толып қалған. Ал жыл сайын суға кетіп әбден қиналған жұртшылық биыл көктемде өз күштерімен өзенінің екі жағына топырақ үйіп, тасқыннан аман қалыпты. Мынау қазір тұрған барлық қамыс Жіңішкенің бойы көктемде толады. Мына мен тұрған жерге дейін келеді. Ана поворот болғаннан кейін бүкіл жерді құмы, лайым барлығы ана Жіңішкенің поворотында жиналады да, сол жерге қалып қояды. Сосын су көтермегеннен кейін мұзы бар, қамысы бар, жылдағы қамысы. Ана жерде неше жылдан бері тазартылмаған, тал өсіп кеткен тал. Талға барып қамысы тіріледі, мұзы тіріледі, сол жерге судың барлығын тоқтатады. Ендігі мәселе бізде деген сол несін арнасын тазалап дамбыны көтеріп беру керек. Дамбыны көтермесеңіз біздер суға кетеміз. Енді суға кететін болса үйіміздің бәрі құлайды. Тұрғындар Жіңішке толық тазартылып, жағасына дамбы салынбаса, сол маңдағы бау-бақша ұжымдары келер жылы да су астында қалады деп отыр. Ал әр саяжайда 100-ге жуық үй бар. Сондықтан жұртшылық әкімдіктен мәселені күз біткенше шешіп беруді сұрайды. Ал қалалық әкімдік өкілі халықтың талабы биыл орындалады деп сендірді. Мемлекеттік сатып алу конкурсы ұйымдастырылып жатыр. Қашықтығы 900 метрді құрайды. Мына Жеңіс көпірінен Рысқұлова көпіріне дейін, сосын Рысқұлова көпірінен теміржолға дейінгі аймақтар үйінділер үйлетін болады. Сонымен қатар ішіндегі ағаштар, талдар сол алынатын болады. Осы 42 айының аяғында жұмыстар басталатын болады. Қалалық әкімдік өкілі бұл мақсатқа 34 миллион теңге қаржы бөлінгенін айтты. Мердігер мекеме анықталғаннан кейін жұмыс бірден басталады екен. Кәмшат Қопаева, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы.